Алыс жолға шыққан адам үшін сергектік қауіпсіздіктің басты шарты. Әсіресе шаршаумен қалғып кетуден болатын жол көлік оқиғаларының алдын алу өзекті мәселеге айналған. Осыған байланысты Жамбыл облыстық жастар ресурстық орталығы мен облыстық полиция департаментінің ұйымдастыруымен антисон профилактикалық шарасы өтті. Бастама аясында жүргізушілермен түсіндіру жұмыстары жүргізілді. Мамандар жолда сергек жүрудің маңызына тоқталып, шаршаған күйде көлік тізгіндеудің қауіпті екенін ескертті. Сондай-ақ ұзақ сапарға шығатын азаматтарға ұйқышылдықтың алдын алуға арналған антисон құрылғылары таратылған. Жүргізушілерге қарапайым қағидаларды ескерту, яғни жол жүріс ережелерін қатаң сақтау, жылдамдық режимін асырмау, алыс жолға шыққан кезде тынығып шығу, сонымен қатар қауіпсіздік белдігін тағып, гаджеттер мен ұялы телефондарға алаңдамау. Сол сияқты қазіргі таңда жүргізушілерге, алыс жолға шығатын жүргізушілерге сергітіп, яғни беті қолдарын жуғызып, сонымен қатар антисон құрылғысын, яғни ұйықтап кетудің алдын алу құрылғысын жүргізушілерге таратып, профилактикалық жұмыстар жүргізудеміз. Шара барысында заң мен тәртіп қағидаты кеңінен насихатталды. Жүргізушілерге жол қозғалысы ережелерін сақтау, өз өмірі мен өзге жолаушылардың қауіпсіздігіне жауапкершілікпен қарау жөнінде кеңінен айтылды. Сондай-ақ ақпараттық парақшалар таратылып, жол қауіпсіздігіне қатысты маңызды мәліметтер жеткізілген. Заң мен тәртіп қағидаты аясында дәл бүгін біз Батыс Еуропа Батыс Қытай тас жолында Жамбыл облыстық полиция департаментімен бірлескен арнайы өмірдегі жолдағы осы жол көлік оқиғасына қатысты маңызды дүниелер, өмірде арнайы жолдағы апаттардан алдын алу мақсатында арнайы осындай антисон шарасын өткізіп жатырмыз. Бұл шараның басты мақсаты ерекше бағыттағы, ерекше түрдегі, яғни жастардың арнайы таңбаланған таңбасында тақтайшасында жазылған дүниелерге жүргізушілердің назары аударуы. Ұйымдастырушылардың айтуынша мұндай алдын алу шаралары жолдағы тәртіпті нығайтып, қайғылы жағдайлардың азаюына ықпал етеді. Тәртіпке бағынған елдің болашағы жарқын қағидатын негізге алған бастама қауіпсіз қоғам қалыптастыруға бағытталғанын да айрықша атап өтейік. Ғизат Әшірбай, Айдос Құстаубек, Аңсар Тілепберген, Қордай 24 News.